Мағрипа шаштаразда. Ағай, шашымды каштан цветке бояп бересіз ба, ағай? Бояймыз ғой, отырсай. Мал, орындыққа. Ойбай, шашың немен жүрсің? Киіз болып кетті ғой. Ағай, мен реклама көрдім да, андай ферри дейтін нәрсе майды кетіреді деген екен. Бүгін ферримен жуып шықтым, ағай. Басың істей ма, ферри? Ыдыс жуады вообще. Жоқ, жаңа кірсаммен жуып шықтым, бірақ шығар. Ағай, не істеп жатсыз? Ағай, ақшасын төлеймін ғой, не істеп жатсыз? Басың жуып алайық та. Сөйтіп айтпайсың, мен ана видеолар есіме түсіп кетті ғой. Е, мына 10-рет жудық, бәрі ашылмайды бас. Айтып отырмын ғой, ағай, миымның терілеріне дейін сіңіп қалған кір. Мен мына шашымнан бөлек мына жақтарымда да бір шаштар бар да, соны алып беріңізші. Ондай Ағай. Алмаймын. Ағай, 10 000 Е, беремін. жоқ. 10 100. Давай. Ше, қалай, ұнады ма? Мә, ағай, рахмет, күшті алады екенсіз, ағай. Алған жоқпын ғой, мен жудым просто. А, жуып тұру керек па? Жуып тұру керек. Мә, по-любому күшті. Сенің жынды класстастарың. Апай, сізге Асқар пародия саламын дейді. Салшы, апай, салшы. Апай, мына жер емес, мұртыма қарасаңызшы, сіздікіндей мұрты бар. Басым ауырып тұр, қайта берсем Бастың дәрісі. Апай, мен тісім ауырып тұр еді, қайта берсем. Басай бір тістің дәрісі. Апай, мен асқазан. На, асқазан дәрісі. Апай, мынау медпункттан дәрі ұрлап жүр мынау. Мал, мамам істейді просто. Мамасы екеуі ұрлап жүр, апай, мынау. Ағай, мен сабақ айтайыншы. Ағай, айтайыншы, ағай. Мынау дайындалып келді. Ағай, медетті айтсыншы. Иә. Медет, айт. Мал, мен дайын емеспін ғой, дайын емеспін, апай. Орын айтамын, ағай. Ағай, біз ертең сабаққа келмейміз деп шештік. Неге? Ертең воскресенье ғой, ағай. 10-ғасырда түрі емес адамдарды зынданға қамаған дейді. Ағай, сіз қалай шығып кеттіңіз? Ей. Мал, өзіңе қарасай. Мен танысым бар ол жақта. Райондағы братандар. Қаяқтан келатсың? Жарыстан кеттім, брат. Қатты жарысқан сияқтысың ғой сен. Біреу болды ма залда сенен басқа? Бір медалін берсең, сорып тұрайық та. Ба, Айдана дейтін қызбен сөйлесемін ғой, короче. Қай Айдана, братан? Е, көшенің басында тұратын Айдана ше. 2004 жылғы ма анау? Иә, ше. Ә, братан, менің қызым еді ғой. В смысле менің қызым? Алло, Айдана, екеуміз жүре алмаймыз, ренжімеші. Вообще звондама маған. Ей, братчик, қалайсың? Қай жақтан келатсың? Қай жақ бересің, братан? Ән сабағынан ғой, брат, ән сабағы. Е, бір ән айтып берші, бір дерзкий. Мен далада ән айтпаймын, брат. Далада ән айтпай. Жасыл жайлау, төкті гүлім, төккілім. Братан, ән ұран емес қой, жүрегің ұстамаса. Маған бәрібір, мына жерім ауырып тұрған шығар. Мұхит деген сен ба? Иә, братан. Не болды, кеше телефон ар жағында демала алмай жатсың ғой? Кеше реанимацияда болдым ғой, братан, просто. А, реанимацияда болдың ба? Братан, үйленейін деп жатырмын ғой. Е, дұрыс е. Қалың малға 3 миллион сұрап жатыр қыз, бірақ. 3 миллион? Е, 3 миллионға тридцатка аламын ғой мен, ішінде новый қатынымен, екі үш баласымен. Ішсе көтере алмайтын роднойлар. Е, жіберейін. Братан. Братан, ол домофон. Бахан шақыр онда. Баха командировка кетті ғой. Ей, жоқ, ей, шақыр Бахан. Ұйықтайсың ба, братан? Ей, жоқ, ей. Папа, бар, ақша бересіз ба мороженыйға? Ей, жан. Мә. Не, 100 доллар беріп жатсың? Ей, жесін ба, ленгіден алып же. Жаңа маған шаш пен тырнаққа ақша берші. Әңгіме айтқым келіп тұр ма? Аға, жоқ. Пап, пап, пап. Менің класстасым ғой, жындысыз ба? Үйге келмесін. Мен Пап, қыздар отыр, қыздар отыр, ұят болады. Айтпайсың. Телефоның кән енді? Айдостың машинасында тұр, мен бәрін білем, іше алсам да білем. Мен жынды қылмай ақ қойыңдар. Енді ішпеймін. Любой ремонт қой, родной. Ассалаумағалейкум, аға, Медет строй ма? Есік жұқа материалдан алып қойсын. Көрінбеші, келіп дауыс естіп. Мына кім істеп жатыр үйде? Өзім істеп жатырмын ғой. Ой, Е, аға, аға, сізге істетейін деп жатырмын сол енді. Мынандай ақ лампочка салмаңдар. Неге, аға? Мына ертең сәуле түсіп адамға зиян, білесіңдер ма? Құр ана сары лампочка алып келіңдер ғой. Ой, аға, тұра берсін. Е, маған бәрі, мен тұрмаймын ғой. А, бол. Е, құр кет, мынадан бір үлкендердің дауысы тұр ғой. Ой, үлкен не қыласың, братан? Е, ертең мынау әр бәле бітеліп қал. Е, Е, болды, болды, братан, братан, е. мынау жарылып кетті ғой. Қанша қосып жатсыңдар цемент? Үшке бір қосып жатыр ғой. Үшке екі қосуларың керек. Қандай цемент қостыңдар? Е, құрғақ. Сұр цемент қосу керек еді ғой. Е? Сұрамайсыңдар ма бірінші? Медет стройға нелер кіреді өзі? Мебель, дизайн, үшін кафель, оформление, бәрін өтіріп. Маған қара жер берші, кәдімгі поля берші. Үйдің кілтін алып келіп беремін ғой мен саған. Базар жоқ. Роналдоның үйін көргенсің ба? Иә. Күшті, иә. Ұнайды маған. Амантай ағай. Саламатсыңдар ма, оқушылар? Ағай, басыңызға не киіп алғансыз? Жаңа больницаға кірейін десем, аяғым былай болып еді, соны баспен кіргенсің ғой. Шатаспасам, қазақ қандыға бір 1200. Шатасып тұрсыз, ағай. Онда шатаспасам, 1300. Шатасып тұрсыз, ағай. Онда шатассам, 1400. Дұрыс, ағай, шатасып тұрсыз, ағай. Иә, 5. Мектепте қаншаншы атаман болдыңыз? Ой, мектепте деп таяқ жей беріп, больницада өстім ғой кішкентай кезімде. Ой, ағай, больницада нешінші атаман болдыңыз? А больницада енді больницаны да көрмей өсіппін ғой мен. Ағай, мектепке әйеліңізді әкеліп алғансыз ба? Қызық емес, өтпейтін прикол айтпай ақ қойыңдаршы. Әйеліңді әкеліп аласың ба? Жан жағын оқушыларым айтып жатыр да, мына жылан саған аумайды дейді. Ағай, біреудікін қайталамасаңызшы. Біздің мектептің астында бұрын мола болған, привидение бар. Ағай, қыздарды қорқытпасаңызшы, ағай. Ағаш қимылдап жатыр, ағай. Ағай.